Ассаламу алейкум, қайырлы кеш, құрметті көрермен. TFL 2-ші лигасы оңтүстік батыс конференциясы аясындағы Мақтарал және Акас арасындағы ойынды тікелей эфирде назарларыңызға ұсынамыз. 2-ші айналымның ойыны Елдос Қанаев матчтағы алғашқы ысқырықты шалды. Мақтарал командасы бүгін 4-4-2 жүйесі бойынша өнер көрсетеді. Орта тұстан қайтадан Дандыбаев допты тартып алды. Енді алыстан Шерене тартып жіберуі мүмкін, дәл солай. Қақпашымен бет-бет есеп 1-0. Жоқ. Офсайд бұл жерде. Акас ойын тізгінін өз қолына алды. Қайтадан Мелешенконың тарапына салған доп. Өте белсенді 69-шы нөмірлі ойыншы. Мелешенко допты өзінде сақтап қалды. Алсан бағытталған соққы, Мелешенкода мүмкіндік бар, қақпаға тепті. Жартылай қорғаушы. Сол аяғымен допты әуелетеді. Акастың 6-1-дей ойыншысы айып алаңында. Доп қайтадан 17-ші нөмірлі футболшы қайтып келді. Қайтадан әуелете пас асырды. Баспен соққы жасалды және биік кетіп отыр. Осы турдағы басты матчы. Сондай-ақ Астана уақытымен 19:00-де Шахтер. Қазір мүмкіндікті көрейік. Пенальти. Иә, дәл солай. Ереже бұзды бұл жерде. Акастың қақпашысы. Ойыннан гол соққан есептелген жоқ. Мүмкін пенальтиден есеп ашып кететін шығар. Қақпаға соққы. Есеп 1-0. Мақтарал матчтың 16-шы минутында есепті ашты. 1-0. Мейрамбек Серікбай. Таразы басын жедел жылдам арада теңестіруге тырысады. Ортада қателік. Тағы да Серікбай. Серікбайдың сұңғыла пасы дегенмен әріптесі мұндай пасқа дайын болмай шықты. Мақтарал екінші демен шабуылдап жатыр. Өте жақсы. Ортаға қалдырды, бірақ түйіндейтін ешкім жоқ. Мақтаралдың 5 ойыншысы жүр. 6-шысы кеп қосылды. Жер бауырлата пас. Енді ғана доп әуеде. Қақпаға соққы жасалды. Мақтарал сапында 77-ші минутта Самат Мәжит Сарғағаздың егесі атанған. Сергей Гредин офсайд. Және Сарғағаз. Команда капитаны Сергей Гредин ескертіп алып отыр бұл жерде. Қазір қателік. Ортаға пас. Гредин. Грединде мүмкіндік бар дегенмен допты тым. Әбдухалил Махмудов қателесті. Алаңгерлердің кезекті ұмтылысы. Қақпаға соққы. Өте жақсы. Әдемі сейф. Допа өтті. Қақпаша алаңға жібере алады. Қонақтар шабуылда. Гредин. Гредин жақсы позицияда. Сонымен қақпаға 1-0 соққы. Және Валсбуршқа асырылған доп. Бір қарағанда доп қақпа торынан табылған сияқты көрінген. Ал мына бір жерде қазір ескерту беріледі. Айбалаңына қарай лақтырды. Сергей Грединнің тарапына доп жетпеді. Оң қапталға пас. Доп әуеде. Жақсы мүмкіндік бар. Калядин. Сергей Гредин. Сергей қандай шешім қабылдайды? Қақпаға соққы керек. Ол жасалды да тағы да тепті, биік кетті. Қақпа маңындағы қарбалас және допты ойынға қосатын қақпашы Сарғағаз. Спортқа тән емес әрекет жасаған үшін және қызыл қағаз. Мақтарал ойыншысы командасын қысылтаяң жағдайға қалдырып отыр. 20-21 турда тағы да өз алаңында, яғни Қайсар шиелі Казахстан командалары соңғы тур Іле Алатауға қарсы өтеді. Гредин тағы да доп өзіне қайтып келді. Сергейдің бағыттаған добы қақпадан биік ұшты. Әлқайдаров ауыр жарақат алған сияқты, ойынды жалғастыра алмайды. Шабуылда Кас. Қазір қақпаға соққы керек. Ортаға пас жетті, соққы жасалды.
Қақпашы Нұрлыбек Мұсылманбек. 3-1 дей футболшы допқа таласты. Қазір сары қағаз турнирлік кестеде бір сатыға жоғарылады. Мақтарал 3-ші орындағы командадан 3 ұпайға қалып тұр. Оңғаттау мен Ақжедел команданың шабуылы. Сонымен Елдос Қанаев кездесудегі ақырғы ысқырықты шалды. Бірден өлі себімен Мақтарал Акасты тізе бүктірді. Кішігірім сенсация тіркелді. Оңтүстік батыс конференциясында Акас маусымдағы 3-ші жеңілісіне ұшырап отыр. Бұған дейін Жасқыран, Іле Алатау командаларына жол берсе, бұл жола Мақтарал командасынан айласын асыра алмады. Кездесудегі жалғыз голды 16-ші минутта салған пенальтиден Мейрамбек Серікбай.